Ассалаумағалейкум, қадірменді және қайырымды ағайын. Қасиетті Рамазан айы баршаңызға қабыл болсын, мүбәрәк болсын. Енді осы бір қасиетті айдың қарсаңында біз сіздерді керемет бір сұлу қызбен таныстырайын деп отырмыз. Сұлуымыздың есімі Айша. Осы үйде Жандос пен Жанботаның бұл төртінші баласы, қыздан екіншісі. Өкінішке орай, мынау екі қолы және екі аяғы өзіне сезілмейді. Орысша айтқанда ДЦП-мен ауырады екен. Бірақ бір өкініштісі, бұл үйдің алғашқы баласы Нұртілек деген бауырымыз тура осы аурудан көз жұмған екен. Енді біз мына қасиетті Рамазан айында Нұртілекке көмек бере алмасақ та, осы Айшаға көмек берсек деп отырмыз. Сондықтан сіздерді жұмыла көтерген жүк жеңіл деп біз Бақытжан бауырымыздың реквизитін қалдырамыз. 8 701 055 50 45. Сол нөмірге қолдан келгенше 100 теңге, 1000 теңге, 2000 теңге, бізге несі жоқ, 8 миллион теңгедей қаржы жинау керек екен. Бірақ бұл Айша ойнап жүру үшін түк емес шығар. Осы қазақтың қызына болашақ сыйлайық.